Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Сәрсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан университетінің білім алушылары. Менің аты жөнім Сүлеймен Анадерке Маратқызы, биология кафедрасының оқытушысымын. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы бұл Қазақстанның жаңағы экологиялық жүйесінің алуан түрлілігі деп аталады. Жоспар бойынша біз бүгінгі сабақта әртүрлі сұрақтарды қарастыратын боламыз. Бұл сұрақтар, яғни Қазақстанның экологиялық жүйесінің биоресурстарының азаю процестерін немен түсіндіруге болады. Екінші сұрағымыз, Қазақстандағы флора мен фауна түрлерінің қазіргі жағдайы қандай, және Қазақстанды биогеографиялық аудандастырудың мәселелері қандай деген сұрақтарды қарастыратын боламыз. Енді жалпы Қазақстан аумағының табиғат кешендері, бұлар газ, сұйық және қатты түрдегі қалдықтармен ластануға шыдамдылықтың төмен қуатына ие болып келеді. Жаз айларындағы жоғары температура және қатаң қысқы ареттік ауа райы Қазақстанның экожүйелерімен олардың құрамдарының, яғни өсімдіктердің, жануарлар дүниесінің қайтадан қалпына келуін тежеп тұр. Су ресурстарының жетіспеушілігі Қазақстанның бүлінген табиғи кешендерін жасанды жолмен жаңа қалпына келтіру процесін қиындатады. Экологиялық дағдарыстың бірінші тобына қарқынды өндірістік игеру аймақтары болып табылатын Каспий және Арал аймақтары жатады. Атырау, Маңғыстау және Батыс Қазақстан, Ақтөбе және Қызылорда облыстарындағы экологиялық жағдай табиғи апаттармен жаңағы Каспий теңізінің деңгейінің ауытқуы, мысал үшін Арал теңізінің тартылуы сияқты мысалдарды келтіруге болады, яғни бұл мәселелерге байланысты қиындап тұр. Яғни нәтижесінде табиғи антропогендік қысымның жалпы әсері өте зор деген сөз. Енді экологиялық дағдарыстың екінші тобына келетін болсақ, бұл екінші тобына ауыл шаруашылығы және қала өндірісінің дамуына байланысты болып тұр. Яғни қарқынды игеру аймақтары бұларға Шығыс Қазақстан, Ақмола, Оңтүстік Қазақстан және де Алматы, Қарағанды облыстары кіреді. Енді экологиялық дағдарыстың үшінші тобына келетін болсақ, үшінші тобына биологиялық алуан түрлілікті сақтау үшін ресурс қуаты бар облыстарды жатқызамыз. Бұл облыстарға солтүстік Қазақстан, Қостанай, Павлодар, Жамбыл облыстарының аймақтарын кіргіземіз. Енді Қазақстанның биологиялық алуан түрлілігі, яғни келетін болсақ, орман ресурстарының жалпы аумағы бұл пайызбен көрсететін болсақ 70.70% құрайды. Ал орман аудандары 44%, немесе бұны 11474 мың гектарды алып құрайды, ал ормансыз алқаптар 29.2% құрап отыр. Жайылым жерлер 17%, немесе 4458 мың гектарды құрайды. Ал жаңағы 2002 жылғы мәліметтер бойынша орман ресурстарының 2954 мың гектар алқабы уақытша пайдалануға берілген екен. Яғни жоспарсыз шаруашылық қызметі, шөлейттену процестерінің жаңа дамуы, жалпы табиғи және экологиялық жағдайлардың өзгеруі нәтижесінде өсімдік қауымдастығының және де ландшафтылардың алуан түрлілігі жойылды. Енді 70-80 жылдары Ақсу жабағалы қорығының солтүстік бөлігінде аршалы ормандардың жойылу процесі байқалды. Бұған Жамбыл фосфор және Шымкент қаласындағы қорғасын мырыш комбинаттары қалдықтарының жел мен тарауының 100-ден астам шақырымдарға дейін таралуы себеп болды. Енді оңтүстік Қазақстан облысындағы
пісте және бадам тоғайларынан тек тау шатқалдар мен адам және мал жетпейтін жерлердегі бөлек ағаштар мен ағаштар ғана қалып отыр. Дала киігінің саны қазіргі кезде соңғы 10 жылда 99%-ға азайып тұр. Енді соңғы жылдары 2 миллиондай бастан 25 мың ғана бас қалды. Ал ақбөкен санының азаю себептері бұл негізінен импорттық мақсатқа, яғни Қытайға медициналық дәрмектер үшін жаңағы еркек мүйізділердің мүйіздерін жөнелту, тамақ өнімі ретінде жергілікті тұрғындардың аулауы себеп болып отыр. Сондықтан да киіктердің отар саны мен құрылымының бұзылуы бұл популяцияның азаюына алып соғып отыр. Енді Қазақстан аумағында жоғарғы тамырлы өсімдіктердің де жаңағы 6 мыңнан астам, саңырауқұлақтардың 5 мыңға жуық, және де қыналардың 485 түрі, су балдырларының 2 мыңнан астам түрі, мүк тәрізділердің 500-ге жуық түрі жаңағы тіркеліп отыр. Мұнда ең көп есептеуден жоғары тамырлы өсімдіктер менен саңырауқұлақтардың екенін атап айту керек. Сондықтан да жоғарғы тамырлы өсімдіктер бізде ішіндегі 14%-ы эндемиктер, яғни әрбір жетекші түр осы аумаққа ғана тән. Бұл республика флорасының өзіндік бір болмысының жоғарылығын көрсетіп отыр. Яғни қазіргі кезде өсімдіктердің 303 түрі мемлекет тарапынан қорғалуда, яғни Қазақстанның Қызыл кітабының бірінші басылымына енген. Енді Қызыл кітаптың екінші басылымы да, жаңағы басылымына да 404 аласа өсімдіктер кіреді. Яғни бірінші басылымға қосымша 101 түр кірген, ал екінші басылымға барлығы 2 плаум, 4 папоротникті, 4 мүк тәріздес, және 2 жалаңаш тұқымды, 162 гүлді, 6 балдырды, және 22 саңырауқұлақты, 4 қына түрлерін енгізілген. Осылайша биік тамырлы өсімдіктер құрамының 6%-ы, аласа өсімдіктердің 0,6%-ы, яғни Қазақстанның Қызыл кітабының екінші басылымына енгізілді. Қазақстан фаунасы есепке алу тек омыртқалы жануарлар үшін ғана аяқталып, яғни олардың жекелеген кластары бойынша жалпылама мәліметтер шығарылған. Бұл жаңағы Қазақстан бауыр мен жорғалаушылар, жаңағы Қазақстанның қос мекенділері, яғни Қазақстанның құстары 1959-1960-1985 жылдары Қазақстан балықтары, 86-90 жылдары яғни Қазақстан фаунасының генетикалық қоры кітабының яғни мәліметтеріне сүйенсек, яғни республикада омыртқалы жануарлардың 835 түрі, оның ішінде 179 сүтқоректі, 489 құс, яғни 396 осында ұя салып, басқалары қыста ұшып келіп, болмаса көктем мен күз мезгілдерінде ұшып кетеді. Яғни 49 жылбауыр мен жорғалаушы, 12 қос мекенді, 104 балық және 3 дөңгелек ауыздылар мекен етеді. Жалпы Қазақстанда көптеген жануарлар түрлері антропогендік әсер қысымы мен санын азайтты және мекендеу ареалын тарылтты. Мұны Қазақстан Республикасы үкіметі 78-ші жылы бекіткен Қазақстанның Қызыл кітабы көрсетеді. 1998 жылының 1 қаңтарындағы мәлімет бойынша оған омыртқалы жануарлардың 125 түрі немесе 15%-ын деп алатын болсақ, яғни және де омыртқасыздардың 99 түрі, оның ішінде жаңа насекомдардың 85 түрі енгізілген. Қазақстандағы жойылу қаупінде тұрған сүтқоректілерге тұяқтылардан қарақұйрық, тау арқарлары, жаңа
тағы да Қаратау, Қызылқұм, Алтай, жаңағы Алтайда мекендейтін түрлер, яғни жыртқыштардан қабылан, қарақұлақ, шағыл, мысығы, барыс, Түркістан, сілеусіні, құстардан дуадақтар, жорға мен жаңағы безгелдектер, ителгі, бидаяқ, лашын, қызғылт және бұйра бір қазандар, сары құтан, кіші, жаңағы ақ құтан, қалбағай, қарабай, ақбас, үйрек, мармәр, шіреги, жаңағы және тағы басқа қара тұрпандар, жаңағы балықтардың Каспий арал теңіздеріндегі мекендейтін алқаптардың, жаңағы алқаптарында мекендейтін балықтарды жатқызамыз. Енді топырақ өсімдік жамылғысының сипатына және жануарлар дүниесінің таралуына қарай Қазақстан аумағы екі бөлікке бөлінеді. Бұл екі бөлік, яғни біріншісі жазық аласа таулы бөлік, онда топырақ өсімдік зоналары және оған сәйкес жануарлар дүниесі көлденең бағытта тараған. Екіншісі биік таулы бөлік, оның топырақ өсімдік жамылғысы мен жаңағы жануарлары тік бағытта тараған. Қазақстанның жазық аласа таулы бөлігінде топырақ өсімдік жамылғысы және де жануарлар дүниесі солтүстіктен оңтүстікке қарай ауысып отыратын ландшафт жаңағы зоналар бойынша таралады. Енді жазық аласа таулы бөліктегі жануарлар дүниесінен жергілікті жағдайларға жақсы бейімделген дала, шөл және шөлей түрлері басым. Олар киіктер өте көп мөлшерде жаңағы кеміргіштер, ал шөлде бауыр мен жорғалаушылар Қазақстанда орманды дала және дала, шөл және шөлейт сияқты табиғат зоналары орналасқан. Енді орманды дала жаңағы келетін болса, орманды далаға Қазақстандағы орманды дала зонасы тұтас белде құрамайды. Олар жекелеген арал тәріздес шоқ болып келеді. Орманды дала Қазақстанның солтүстік бөліктерінде, яғни солтүстік ендіктің 54 жаңағы градусына солтүстікке батыс сібір ойпаты мен жалпы сырт ойпаты ауданында азғана территорияны алып жатыр, яғни ол 7% алып жатыр. Жазықтарда және су айрықтарында боздың әр түрінен тұратын әр түрлі шөпті дақылдарды өсімдіктер тараған. Олардың аралығында көк шұнақ жаңағы бетеге және қызыл бөз жаңағы басым болып келеді. Шалғындық дақылдардан қылтықсыз арпабас, жатаған, бидайық, дала жаңағы қарабасы кездеседі. Ылғалы орташа жаңағы жерлерде бедей, жұмышқа, сары жанаргүл, тобылғы және тағы басқа кездесетін түрлер, яғни өзен аңғарлары мен көл қазан шұңқырларының жағалауларында бидайық, жаңағы ойлан жерлерде кәдімгі өлеңшу, бидайық, түлкі құйрық өсімдіктері тараған. Орманды дала жануарлар дүниесіне бай болып келеді, яғни сүт қоректілерден ақ қоян, ор қоян, ақ тышқан, қасқыр, елік және тағы басқалар кездеседі. Ал құстардың қайынды ормандарында ақ сұр, ақ құр, сұр құр, тоқылдақ, көкек, ақсары, күйкентай, кез құйрық мекендейді. Ашық далаларда бөдене, жаңағы дала бозторғайлары кездеседі. Бауыры мен жорғалаушыларда кесірткенің екі түрі, улы сұр жылан, одан кейін сары бас жылан кездеседі. Дала зонасына келетін болсақ, енді дала зонасы орманды даланың жаңағы оңтүстігінде республика аумағының 20%-нан астамын алып жатыр. Дала зонасына батыс сібір ойпатының оңтүстік шеті және торғай үстіртінің солтүстігі, мұғалжар тауының солтүстік шеті және жалпы сырттың жаңағы етегі Каспий бойы ойпатының солтүстік шеті, сарыарқаның солтүстік және орталығының біраз бөлігі кіреді. Бұл зона біріншіден оңтүстік, бірінші оңтүстік,
топырақты, бозды, әртүрлі шөпті дала. Екіншісі қоңыр жаңағы қаштан топырақты, бозды бөтегелі дала сияқты екі тармаққа бөлінеді. Енді өсімдік жамылысы әртүрлі шөпті, дақылды формациядан құралады. Дала зонасы шөп өсімдіктеріне бай болып келеді. Мұнда боз, бөтеге, атқонақ, еркек шөп, кермек басым, кермектер басым. Ол жаңағы бұл жерде енді ойпатты жерлерде әртүрлі өсімдіктер кездеседі. Бұларға жатаған жоңышқа, сібір жаңағы жібек тәріздес жусан, дала қарабасы, шөлейт зонасы, бозды жаңағы бетегелі дала зонасының оңтүстік бөлігін шөлейт зонасы алып жатыр. Енді мұнда климат анағұрлым құрғақ, сондықтан да бұл аумақты кейде құрғақ дала деп те атайды. Оның көпшілік жерінде жылына 250-275 миллиметр жаңағы миллиметрде және одан да аз болып келеді. Шөлейттерде әр даланың, әр шөлдің өсімдіктері өседі. Жалпы алғанда зонаның өсімдігі ала-құла болып келеді. Бұл зонаның өтпелі сипатта болуынан ғана емес, яғни сонымен қатар оның макро және микро және топырағының ылғалдылығы мен тұздану дәрежесіне байланысты болып келеді. Құрамында тұзы аз, жаңағы ашық каштан топырақты жазықта да боз, шашақты боз бөтеге араласып келген. Енді ассоциация тараған, яғни келген ассоциация тараған, мұнда ақ жусан және жартылай бұталы жаңағы ебелек, қанбақ кездеседі. Тұзды топырақты ойпаттарды қара жусан және бұталардан бүйірген көкпек жаңағы теріскен өседі. Шөл даладағы өзен жайылымдары өсімдікке бай болып келеді. Онда ши, айлауық, құрғақ, қамыс, кей жерлерінде тал, итмұрын, шқат бұталары аралас кездесіп отырады. Шөлейттің жануарлар дүниесі негізінен дала мен шөлде кездесетін жануарлар түрлерінен тұрады. Оларға сүтқоректілерден сарышынақ, қосаяқ, құм тышқаны, құм қояндары, қарсақ, сары сасық күзен, киіктер, түлкі және қасқыр жатады. Құстардан бүркіт, торғай түрлері және де кішкентай дуадақ, көкек кездеседі. Бауыр мен жорғалаушылардан жаңағы жыландар, зиянсыз жыландардан қарашы бар, жылан, кіші сарыбас жылан және де су жылан, улы жыландардан сұр жылан, қалқан, тұмсық жылан кездеседі. Енді шөл зонасына келетін болсақ, шөл зонасы жаңағы республиканың оңтүстік шекарасына және биік таулы аймақтың етегіне дейін созылып жатыр. Шөл зонасы республика жерінің 40% алады. Сонымен қатар шөлді, сазды, құмды және тасты деп бөлуге болады. Тасты шөлдер Қазақстанда сирек кездеседі. Шөлдің климаты өте континентті және құрғақ болып келеді. Жылдық жауын шашын 200 мм-ден аспайды. Ал кейбір аудандарда 75 мм-ге дейін Қазақстанда жаңағы дейін кездеседі. Қазақстанда құмды шөлдер көп. Ол шөл зонасы аймағының 3.1% алып отыр. Олардың ең ірілеріне қызыл құм, арал бойындағы қара құм, мойын құм, Каспий маңы ойпатының жаңағы құмдары жатады. Бұл құмдар мыңдаған жаңағы жылдар бұрын осы жердегі өзендер менен көлдердің орнында пайда болып, жаңағы кейін желдің әсерінен олардан жаңағы шағылдар, қырқалар, төбелер түзілген. Құмдарда көктемде өлең шөп, құмның боз жусаны, құм бөтегесі, еркек шөп, құмның жабайы сұлысы, қоңырбас, құм түймедағы және құм аршық өседі. Жазда барлық шөп өсімдіктері құрғап кетеді. Құмды шөлдер жануарлар тіршілігі үшін анағұрлым қолайлы келеді. Ол өсімдіктер
жамылғысына бір шама бай болып келеді. Сондықтан да бұндай шөлдерде басқа жерлерде кездеспейтін кейбір жануарлар кездеседі. Атап өткенде, атап айтсақ, бұл жаңағы арқасында ақ теңбілі бар, ақ жаңағы жертесер, саршұнақ, құм тышқаны, құм қосаяғы, сексеуіл, жорға торғайы, бауыр мен жорғалаушылардың жұмырбас, кесірткелер, кірпілер және тағы басқа сияқты Сырдария, Талас, Шу, Іле аңғарларында тоғай ормандары таралған. Бұл ормандардың жануарлар дүниесі ерекше. Онда қабан, тоғай, қояны және кейбір сүтқоректілердің оңтүстік түрлері тоғай бұғысы, қамыс мысығы кездеседі. Құстардың қырғауыл, ақ құйрықты, қызғыш, ақшыл, тоқылдауық, қарабасты, Ремес, Түркістан, Қаратамағы және тағы басқалар мекендейді. Биік таулы аймақ ландшафтысы Қазақстанның биік таулы аймақтарының жазықтар мен жаңағы аласа таулардан айырмашылығы бұл топырақ өсімдік жамылғысы менен жануарлар дүниесі тік белдеулер бойынша жаңағы тараған. Мұнда биіктік белдеулер байқалады. Биік таулы аймақтардағы ландшафттық белдеу табиғат зоналарын деп жаңағы дәл зоналарын дәл қайталап отырмайды. Олар басқа климаттық жағдайларда қалыптасады. Топырақ жамылғысының өзіне тән физикалық, химиялық қасиеттері болады. Енді өсімдіктердің өзінше бір биологиялық, физика, физиологиялық ерекшеліктер мен жануарлар дүниесінің тек өзіне ғана тән түрлері болады. Олар Сібір шыршасы мен самырсыны, Алтайдан бал қарағай, Сауыр тарбағатайдан май қарағай, Жоңғар мен солтүстік Тяньшаньнан оңтүстікке өтпейді. Онымен бірге осы бағытта басқа да құбылыста болып жатады. Сібір түрлері азайған жерде өсімдіктердің оңтүстік Түркістан түрлерінің саны артады. Жоңғар Алатауының тек оңтүстік беткейі мен солтүстік Тяньшаньда ғана жабайы жаңағы өрік пен алма болады. Ал батыс Тяньшаньда грек жаңғағы мен пісте өседі. Жануарлар дүниесінің құрамы да өзгеше. Оңтүстік таулы аймақтарда кездеспейтін шұбар тышқан, бұлғын, қоңыр аю тағы басқалары Сібір тіпті жаңағы бариалдық жануарлар түрлері Алтайда мекендейді. Керісінше, ал Тяньшаньда әсіресе оның оңтүстік батыс тармақтарында Алтай сауыр тарбағатайда жаңағы кездеспейтін қара құйрық, ұзын құйрықты суыр, мензбир суыры және тағы басқа жануарлар оңтүстік жерорта теңіздік кемалай түрлері мекендейді. Осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.